Елдегі ауруханалар мен емханалардың жалпы қарызы 100 миллиард теңгеге жетуі мүмкін. Медициналық ұйым өкілдері үкіметке жүгіне бастаған. Айтуларынша, саладағы ахуал күрделі. Медқызметкерлерге жалақы төлеуді тоқтатып, ұйымдардың жаппай жабылып қалуы мүмкін. Оған жиналған берешек себеп. Бір ғана Ақтөбе облысының өзінде медициналық ұйымдардың қарызы 4,7 миллиард теңгеден асып жығылады. Тақырыпты әріптесім Дана Алиева зерттеп көрді. Ақтөбе облысындағы тек 3 аурухананың борышы 2,5 миллиард теңгеден асқан. Түскен табыс медициналық қызметкерлердің жалақысынан артылмайды. Коммуналдық төлемдер мен салықтың салмағы тағы бар. Салдарынан қордаланған қарызды төлеуге мүмкіндік жоқ. Ана мен бала қорғалу орталығы және Ақтөбе денсаулық орталығы эскофармацияға қарызы бар және басқа да мекемелерге көбінесе лекарство, дәрі-дәрмек және медициналық бұйымдарға поставка жасайтын жеткізушілерге қарыз. Қостанайда да жағдай мәз емес. Ауруханалар дәрі-дәрмек түгіл науқастарға азық-түліктің өзін қарызға ала бастаған. Берешек көлемі 3 миллиард 200 миллион теңгеге жетті. Мамандар мұны медициналық қызметкерлердің жалақысының өсуімен байланыстырып отыр. Тарифы Ақ төлеуді жүзеге асыратын медициналық көмек көрсету тарифтері жыл сайын жалақыны көтеруге міндеттейді. Өкінішке қарай бюджет мүмкіндіктері шектеулі. Сондықтан инфляция коэффициентіне орай тарифті көтеруге болмайды. Қор тарапынан бізге қосымша 2,5 миллиард теңге қаражат түсті. Ол медициналық қызмет көрсету үшін мемлекеттік сатып алу рәсіміне сәйкес қызметтерге берілетін қаржы. Мұндай ахуал еліміздің барлық өңірінде байқалады. Берешек көлемі 87 миллиард теңгеден асқан. Борышқа белшесінен батқандықтан бірқатар ауруханалардың есеп шоттары бұғатталған. Коммуналдық қызметті төлеуді айтпағанда емшараға қажет құрал жабдық сатып ала алмайды. Салдарынан дәрігерлер кейде жоспарлы ем алуы тиіс пациенттерді ауруханаға жатқызудан бас тартуға мәжбүр. Терапия мен хирургияның тарифтерін бірдей қылып қойды. Біз ауданда мысалы қанша адам келеді, олардың жаңа стоимсы, емдеудің жаңа бағасы қанша, мен ешкім есептеген жоқ. Жүйені келді, орнатты, құрды, и есеп берумен келді, есеп берумен келді, и енді қазір келген кезде енді тұра бәрі құрыққа тірелді, ауруханалардың бәрі минус. Емдейін десе адамдар ақша жоқ, препарат сатып алған ақша, ол қазір де ол үлкен проблема. Аурулар емдеген сайын ауруханалар көп ақша табу керек қой. Ал бұл жерде керісінше ауруханалар көп емдеген сайын ауруханалар минусқа кетіп жатыр. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қалыптасқан жағдайға байланысты денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп мәмшесіне қосымша 60 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлді. Алайда бұл мәселені түпкілікті шешпейді дейді саладағылар. 59,7 миллиард, 80 миллиард жаппайды. Сондықтан жергілікті атқарушы билік өкілдері территориялық бағынысты медициналық ұйымдарының не себептен қаржылық тұрақтылығы жоқ, немесе қаржылық шаруашылық қызметінің нәтижесі неге осындай оң көрсеткіштер көрсетпей тұр? Яғни сол шығыстарды олар өтеп беруі керек. Тіпті қаражат бөлінген күннің өзінде ауруханалар өз жауапкершілігі жайлы ұмытпауы тиіс екендігін еске салды. Медициналық ұйымдар жеке болсын, немесе мемлекеттік ұйымдар болсын, олар өзінің қаржылық тұрақтылығына өздері жауап беруі керек. Қазір медициналық тарифтерді өзгерту жайлы шешім қабылдануда. Ал Бұхараның көрсетілетін медициналық қызметтерге сол күйі көңіл толмайды. Бұл мәселені депутаттар да бірнеше мәрте көтерді. Қазір азаматтар ауруханаға барып тексерістен тегін өтемін десе, бір ай немесе үш ай күту керек. Ал егер сол адамдар сол тексерістен ақылы түрде өтемін десе, дәл сол уақытта өтуіне болады. Осыны ескере отырып, ай сайынғы қаржыландырудан бас тарту керек. Көрсетілген қызмет фактісі бойынша төленуі тиіс. Мәселенің анық-қанығын анықтау үшін жоғары аудиторлық палата міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне аудит жүргізбек. Жүйеде жұмыс істейтін әр аурухана мен емхана жіті тексерілетін болады. Дана Алиева, Диас Ковламбаев, Мансұр Есқожин, хабар.